Алло, шықсай, келдім. Ека, уже бір сағаттан кино басталады. Еба, сен әлі тамақ ішіп отырсың ба? Жаным, тамақ ішіп отқан жоқ, мен шығып кеттім, просто лифт жасамай қалды. Все. Мә, лифт істемей, 18 этаждан жаяу түстің ба? Мә, не болды? Мә, мен сен үшін көресің ғой, 45 этажды үй аламын, еще лифт істемейтін соқтан түсіп көтеріп жүрші. Супер, супер, супер гуд. Я нормально, супер гуд. Супер, супер, супер гуд. Я нормально. Қара, киноның басталуына жарты ақ сағаттап кеттік. Жан, кино алмай қояйықшы. 18 этаждан түсеміз, шаршап қалдым. Лучше тамақ ішейікші бар. Қарным ашып кетті. Ой. Сәлем, жігіт. Аха. Әдемі екенсің. Ойбол. Танысайық. Аха. Жарың болайын. О. Қызым болайын. Жаным бол, қызым бол, ардақтым бол, анамдай бол, әкем бол, сенімім бол, серігім бол. Волейбол, баскетбол, парацетамол, футбол, мені сор, аймала, абайла, балам мен әлі. Кетші, көп кетті. Кетейін, бірақ сенімен жүрмеймін. Жүрегіме дәл, дәл, тиді дәл, дәл, тиді дәл, дәл. Жүрегіме дәл, дәл, тиді дәл, дәл, тиді дәл, дәл. Кофе. Пиджак. Шапалақ. Аплодисменты деп жатырмын. Жан, бүгін тамақ пісірші. Ну, картошка пісіріп берші хотя бы. Қойшы. Хотя бы жұмыртқа қуырып берші. Ой, кетші бар. Сен мені мәжбүрледің. Жан, бүгін чё-то бешбармақ жегім келіп отыр. Ой, Жан, күнде істеп Bitch, you's a bop, bitch, you's a bop, bitch, you's a bop, bitch, you's a bop, bitch, you's a bop. You should already know though, and everybody know we give a fuck about no hold on. Bop, bop, bleed 'em, hoes mistreat 'em. Only time I call 'em for the Диварс, айтқаныңды істеткіз. Моей девушке день рождения, моей девушке день рождения, моей девушке день рождения, моей девушке день рождения. Денсаулығыңды қоя ма мен? Жоқ. Моей девушке день рождения, моей девушке. Салам алейкум, қарындас. Тепкен кезде өлтіре жіберетін аяқ киім бар ма андай? Бар, бар. Бар ма? Бізде де андай. Моей девушке день рождения. Ана досымнан қара, ана дерзкіден қара. Дерзкий, дерзкий, брат. Базар жоқ, әдемі, әдемі. Киіп көрейік, досы. Сәлем алейкум, қара, ана дерзкіден, досыдан қара. Суретке түсіп. Моей девушке день рождения. Дерзкіден мына жерге қойып қойсаң, мына жерге қойып қойсаң, дерзкіден. Ішіне макаров саламыз, брат, дерзкіден. Братан, дерзкіден қанша тұрады, братан? 3,5. 3,5 мың қымбат қой, братан. Таскать етуге берсей, по-моему. Жоқ, болмайды олай. Әкеліп тастаймыз, братан, әкеліп. Болмайды, болмайды. Міне, не айтып тұр, жүрші, қатты айтып тұр ғой, мына. Жүр сөйлесіп қайтайық, достар. Аяжан, Аяжан! Эй, тыныш, түш, мама естіп қояды. Ей, шықсай. Бір минуттан кейін шығамын. Болды, болды, күтемін. Көп күтіп қалған жоқсыз ба? Жоқ, бір-ақ сағат па күттім, өткен жолы 2 сағат күткен ғой. Қолын ұстамаңыз. Мә, жаңбыр жауып кетті ғой, ә. Енді ертең келейін ба? Жоқ, күнде шыға берген үйдегілерді ұят қой. Мақұл онда, давай онда өзің айтасың ғой, ә. Келесің ба, келмейсің ба? Иә, қазір барамын. Давай тез келші, мен сені күтіп отыратын уақыт жоқ. Жанка, тез-тез барамын, бірақ мама 12-ге дейін деп жатыр. Қандай 11, 12 келесің ба, ночевкамен кел, или вообще маған звондама, басымды ауыртпашы. Жоқ, жоқ, Жан, қазір барамын тез-тез. Давай тез кел, күтіп отырмаймыз. Досым, мен темекіні қоямын десем, любой время қоя саламын, по идее. Нормальный, қыздар да темекі шегеді ғой. Бә, негізі айкс сатып алып темекіні қойып кету керек еді. Мен штучный ғана алып шегемін, а былай пачкамен қалтаға салып шегемін. Негізі қою керек еді. I don't got no limit, like I don't got limit. Lights are better by limit. Ей, ұялмай алдындағын жеп отырсай. Ей, жей бер. Ей, жесей. Короче, кеше үйге түнде бір өзім қайтып бара жатсам, алдымнан бір гопниктер шығады. Біреуін алып, ц, екінші алып, ц. Негізі балдарды көп ұра бермеймін. Ойнадым, ойнадым. Сөйтіп кеше барғанбыз, балдармен же неше түрлі нәрселер болды да, ол қыздардың ертіп алған бір әрқайсысы машиналармен жыртылып жүр да, мысалға. Сен ондай нәрсе маған керек емес та, мысалға да, сен сол үшін да маған бар. Ұйқым келіп жатыр ше. Ойлап ойлашы, кеше менің мамам күшті пальто алды, прикинь, кеше жігіттермен бірге жүрген, ана Машамен жүрген, Розамен бірге. Ойла дем жетіспей кетті, вообще 15 жасарға тұрмысқа шығып кеткен, ойлашы, прикинь. Аза, не мынау? Кеше ғана арақты қойдым деп едің ғой сен. Братан, просто не үшін қойғанымды есіме түсірейін деп едім ғой. Денсаулық үшін, братан. Ей, қойсай. Е, бір сенде бір арман бар ма өзі? Арман бар ғой, конечно, братан. Қандай? Арақты қою менің арманым. Ей, оп-оңай ғой, қойып тастай құрсын. Қомыр сосын арақты қойсам армансыз қаламын. Не мынау ішіп отқаныңа, не? Е, братан, просто түсінбейсің сен. Нан ғой мынау, нан. Бидайдан жасалады. Бидайдан жасалады, прикинь. Бұны қадірлеп жоғары қою керек қой, братан. Қойшы, Аза, серьезно. Е, қойып тастадым арақты. Қойшы. Мә, красавчик, 2 жыл болды ма уже? 2 жыл болды ішпегеніме, братан. Қойшы, кетеміз ба? Красавчик. Не болды? Арақты қойғанымызды жуайық та енді. А? Е, жумадық па, досым? Е, жуайық. Салынып кеткен ғой кәдімгідей, Қуады. Құдай сақтасын. Оу, белый карачик. Е, жүрсе. Е, жүрсе, досым. Жан, сен мені жақсы көресің ба? Жан, мен сені өзімнен қатты жақсы көремін, білесің ба? Екеуміз бірге бола аламыз деп ойлайсың ба? Конечно, жаным, екеуміз үйленеміз ғой. А біз екеуміз үйленгеннен кейін мен қандай болғанымды қалайсың? Мен сенің бойында қазақ қызына тән қасиеттердің барлығы болса екен деп қалаймын. Азанмен тұрып, мамама сәлем салып, шайымыз дайындап, кіріміз жуып, үйдің бәрін жинап, мамама ұнайтындай, жалғыз мамама емес, бүкіл халыққа ұнайтындай келін болғанын қалаймын. Мені сыйлап, анамды сыйлап, бүкіл әулетімізді сыйлап, сен сондай жақсы келін боласың. Жаным, мен саған сенемін, екеуміз үйленеміз. Болдың ба айтып? Мен ондай бола алмаймын ғой. Жан, мен ол әшейін жай фантазиям ғой, жан. Шаштаразда болған жағдай. Че там, бауырым, шашын қалай алып берейін? Братан, в общем, неғын ше, полубокс, сосын неғын полукүрес, сосын үстін дерзкий бір карате қылып алып берші, братан. Давай, давай. Ей, не істеп жатсың? Е, айттым ғой енді, бокс, күрес деп. Енді карате. Е, карате. Е, брат. Алып шықтым, мафон романтик, басымда кепка, үстімде адик, қолда гитара, сидим на лавке, сегодня вечером болады пати. Қыздар бүгін типа на стиле. Танчо, Танчо, мынау саған. Менікі ол. Сіздікі ма? Ой, біліп қойды. Мен келіншегім молодец қой, міне қонақтардың бәрін күтіп, шығарып салып, дастархан жинап тастады. Енді там шамалы ғана жұмысы қалды. Қайырлы түн, Танчо. Мен ұйықтаймын. Қазір мынаның бәрін жинап тастасаң, мен ұйықтағанша ертең киноға апарамын. Точно ма? Точно. Удачи. Жан. Не болды? Қандай киноға барамыз? Қалай қандай кино? Ох, ё-моё! Мынаның бәрін қалай жинап тастадың? Әйелдердің секреті ғой. Ой, әртіс. Жан. Ау? Осы бәрі басталды енді, істеп қой деген. Екеуміз шынымен жүріп жатырмыз ба? Иә да, жан, көріп тұрған жоқсың ба? Кәдімгі екеумізге ба үйленеміз ғой, иә? Иә, бәрі дайын. Кәдімгі күшті дайын, иә. Енді кәдімгідей екеуміз, сен маған тұрмысқа шығасың ба? Жаным, мынаны қараса, мен уже дайын тұрған шығармын. Бер маған, иә. Қорықтым бірақ. Сен өмір бақи кәдімгідей менімен бірге тұрасың ба? Өмір бақи екеуміз жүреміз, жүріп жатырық қой точно, иә. Жан, қумашы, біздің тойымыз болайын деп жатқан шығарсың. Тоқта, тоқта, жан, енді. Өмір бақи менімен өлгенше менімен бірге тұрасың ба? Е, құшыр, үйленбеймін. Үйлену керек еді. Е, мынау Тайлақ атаның үйінде мынау үсті алмалар бар, дәу-дәу алма. Неғып тұр, кеттік, кеттік. Е, қала. Аза, Тайлақ ата келіп қалмас қарап тұр. Е, жақсы, жақсы, тез тез алыңдар, шірік-шірік алма алмаңдар, нормально алмаңдар. Давай алма лақтыр. Е, мыналар, алмалар шірік па, бір нәрсе, короче. Нормальныйларын Е, қаға кетіп барсың, жынды ма, тупой. О, шешең. Ой, ёп, твою маттар бергеңдер. Е, Тайлақ ата келе жатыр, Ёп. Көке! Көке, жіберіңізші, енді алмаймын алмадан. Бірақ біздің бақшадан аласың алманы, а? Сіздерге тәтті. Ёпты. Кім немересің? Серіктің немересімін. Серікпен қосты. Ауылдың айқай көшесін. Кешіріңіз, жігіт. Саламатсыз. Саламатсыз ба? Спортивканың размері бар ма? Иә, бар. Кімге алып жатсыз? Жігітіме алып жатырмын. Жігітіңіздің размері қандай? Жігітімнің размері... Мына кісі кеп кетесіз ба, жігіт? Иә, сіз. Тур, осындай менің жігітім. Осындай ғой, ә? Иә, иә, осындай. Брат, киіп көрсейін оны. Тура осындай ғой. Құдай, күлгені де осындай ғой. Мә, қылығы да осындай, жаным. Жігітім не алмайды екен мені ше. Кейде ренжітеді мені. Көзіме шөп салады. Оңбаған бағаламайды мені. Мен оған подарка алып жүрсем. Е, жігіт, бағаламайсың ба қызды? Оңбаған. Ой, айуан деме. Оңбаған извращенец. Охрана. Алып кетіңдер баланы. Если наша жизнь похожа на кино, то сюжет известен нам. Телефонын бұзып алып, үндемей жүрген қыз. Очко жинап жатырмын, очко. Очко жинап жатыр. Давай, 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 наливай. Енді телефон сындырмаймын деп уәде бер. Женушка маған сюрприз жасады. Телефонның экранын быт-шытын шығарып, мен емес, мен емес деді. Кім болса да әйтеуір экран істемейді. Сонымен мен де оған сюрприз жасаймын дедім. Құтты болсын ал. Көрейік енді қалай ұстайтыныңды. Мә, сен вообще екенсің негізі. Телефонды алдың, андай мясорубка алды, пылесос алды, плойкасын алды, еще андай стейк пісіретін бір бәлесін алды. Сөйтіп алды да, еще соны жу дегенше, енді соны жууға кетіп барады. Қайрат, Қайрат, ты что выберешь, 1 миллион или мусульманку? 1 миллион. А почему? А потому что у меня есть уже мусульманка. Девушка, вам помочь? Да, не помешало бы. С вами все в порядке? Да, нормально, пустяки. Да и вообще в этом не разбираюсь, я просто хотел с вами познакомиться. Кстати, Ербол зовут. Эльмира. Альмира! Жай, жай, жай ағызса, жай. Не болды соншама? Әй, әй, әй. Че каждый раз новый стакан? Міне тұрған жоқ па бағанағы ішкен стаканым? Вообще не жалеете меня. Осы стакандар жуатын мен емес па? Все, болды, болды. Бар. Әй, сен таңнан кешке дейін осы телефон шұқылап жата бересің ба? Жұмыс істемейсің ба? Жоқ, жұмыс. Әй, цифровой век, қаяқтың жұмысы жоқ, ана Еңбек kz-қа кірсең жұмыс толып тұр. Ізде бар, кірді ізде. Әй, Мәкөн, берге бер тез. Ау. Светті өшіп қашан жүрмейсіздер, а? Ей, қанша айтуға болады сендерге? Эконом деген жоқ сендерде. Айтқанды түсінбейсің, ана әкелерің ұрса десең. Мәкөн деген баладан, Асенка, ням, Асенка. Пап, познакомьтесь, мой лучший друг. Ой, бәрекелді, қош келдің. Сразу көріп тұр, алтын бала екен. Одноклассники да? Ей, жүр, жүр, жүр. Ай, марғұлан, жақсы тәрбиелесін, өсірдің. Мен балама қарағанда молодец. Ему домой пора. Все, аға, жақсы, рахмет. Кеттің ба? Все, иә, кеттім. Қалмадың ба? Не, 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 не. Қалмадың ба? Кешке ана саунаға барамыз ғой, саунаға. Азаматтар барлық жерде әділдік орнауын қалайды. Көк тудың желбіреген. Азамат, Азамат аға. Кореяға қарасқан түркістандық азаматтар. Азаматтардың несиесі кешіріледі. Әскерге барудан қашқан азаматтар енді бір жылға дейін бас бостандығынан айырылып. Азамат деген кім? Did I really just forget that melody? When I pop